Құрметті қауым, құрметті жастар, бүгінгі кешке қарап отырсақ, кешегі бабаларымыздың қан кешіп, мұзда оранып, ел үшін, жер үшін, осы қазақ үшін тер төккеннің, бейнеттің зейнеті, жас ұрпақ үшін, сіздер мен біздер үшін жасаған ерлік істерінің тарихи жадымызда сақталғанын көріп қуанып отырмын. Өйткені қазақ елінің тарихы әрине тереңде. Бір он шақты батыры бүкіл мемлекетті құрып, әлгі мемлекет үшін күрескен жоқ, олардың шамасы келмесе деп қарапайым тілмен айтқанда. Сол батырлардың тарих қойнауында жатқан, шыға алмай жатқан батырларымыз қаншама ел үшін, жер үшін жанын беріп, отқа оранған асыл ірі тұлғаларымыз тарих қойнауынан әлі бізге жете алмай жатыр. Солардың бірі ретінде өзінің өмірін соңына дейін 30 жылдай, 25-30 жылдай осы оңтүстік өңірінде ел үшін, жер үшін, мемлекет үшін еңбегін арнаған ірі тұлға, тарихта өзіндік орны бар ірі тұлға, Қазақтың аталық институтының өкілі үлкен ірі батыр Нияз Барқұлы туралы болмақ. Өйткені, егер біз әрбір батырды алса, біздің тарихымыз жатыр, біздің еліміз жатады, біздің руымыз жатады, біздің 300 осы 300-іміздің өкілдері жатады. Солардың бірлігінің арқасында ел үшін, қазақ үшін күрескендігіне қарап отырып өзің бір жүрегің толғанады. Себебі біз егер жеке бір рудың ғана мүддесін қолдайтын болсақ, онда біздің қазақтың бірлігі, қазіргі біздің мемлекетіміздің бірлігі түкте болмас еді. Сондықтан біз өзіміздің санамызды, ақыл ойымызды мемлекетіміз үшін, еліміз үшін, елбасымыздың осы таңертеңнен кешке дейін қазақтың бірлігі үшін елімізде ешқандай бір соғыс болмасын деп күресіп жатқанына біз өзіміз басымызды иеміз керек. Сондықтан осы елдің тыныштығын қорғаған алғашқы біздің 18-ші ғасырдағы алапат бір керемет оттың ішіне оранған батырларымызға бас иіп бір жағынан қол соққанымыз дұрыс шығар деп ойлаймын. Ол батырларымыз Шапырашты Наурызбай, Бүгінбай, Райымбет батыр, Батыр Баян, Ер Жәнібек және Нияз батыр ар жағында жүздеген мыңдаған батырлар болады ғой деп ойлаймыз. Оны зерттеуші сіздер боласыздар. Қазақ хандығы заманында ел билеген хандар Шыңғыс хан тұқымынан болғаны белгілі. Олар яғни Шыңғыс ұрпақтары ақсүйектер болып саналған. Қазақ қоғамының саяси иерархиясының ең жоғарғы сатысында тұрған Шыңғыс ұрпақтары саны тым аз ғана әлеуметтік топ болды. Билікке талас барысында түрлі соғыстарда міне осы сол басқарушы элита өкілдері бірінші кезекте құрбан болатын. Өздерінің осындай әлсіздік тұсын білген Шыңғыс тұқымдары қазақ руларының арасында ең білімді, білікті және жаужүрек өкілдерді өздеріне жақындатты. Оларға басқарушы элитаның жаңа жас ұрпағын дайындап тәрбиелеу жұмыстарын және мемлекеттің түрлі өзекті мәселелерін шешуді серік сарқа тапсырды. Міне ханға өте жақын қарадан шыққан басшылар институтын қазақ хандық кезінде аталық деп атаған. Қазақ хандығының саяси әлеуметтік дамуындағы аталық институты рөлі осы уақытқа дейін арнайы зерттеу объектісі болған жоқ. Аталықтардың тарихы қазақ тарихи ғылымындағы ақтаңдақтар қатарында мәселе терең зерттеуді талап етеді. Сонымен аталық хан ордасына мұрагерге және ханнан басқа да ұлдарына тәрбие беретін әскери өнерді үйрететін мемлекетті басқарудың қыр-сырларын ұғындыратын хан шешетін мәселелер мен қоғамдық қатынастардың түрлі қайшылықтары мен қиыншылықтарын түсіндіріп беретін тәрбиеші және кеңесші адам. Сондықтан хан ордасында оның статусы өте жоғары болған. Мәртебелі аталықтың тәрбиелеген ханзадасы хан болып сайланғанда аталық оның бірінші кеңесшісіне және оның атын
атынан билік жүргізетін орынбасарына айналған. Хан аталыққа өзінің нағашы туысына немесе ең жақын ағайынның арасына шыққан озық тұлғалар таңдаған. Хан мен ешқандай туыстық жақындығы жоқ адамның аталық болуы өте сирек құбылыс болатын. Аталықтар хан ордасында қоғамдық өмірдің әр саласының дамуына жауап беретін уәзірлерден биік тұрған. Уәзірлер негізінен аталықтардың тапсырмасын шаруаларды шешіп отырған. Аталықтарды ханнан кейінгі басшы ретінде қабылдаған. Хан өз сенімін ақтаған аталықтарды өзіне қарасты ірі аймақтарды билейтін әкім әмірші ретінде жіберіп отырған. Әсіресе орталықтан тыс тұрған алыстағы аймақтарды хан құзырынан шығармай ұстап тұру осындай беделді аталықтарға тапсырылған. Аймақтарда әмірші қызметін атқарған аталықтар және ханның кеңесші аталықтары түрлі жарлықтар шығарып оларға өз мөрін басуға құқы болған. Демек аталық қазақ хандығындағы өте мәртебелі қызмет болған ақиқат. Бірақ та қазақ хандығы тарихына қатысты зерттеулерде аталықтар және олардың қызметтері туралы деректер тым мардымсыз. Бұл тарих тақырып қазақ хандығы жайында еңбек жазған тарихшылар мен әдебиетшілер назарынан тыс қалып қойған. Қазақстан ұлттық энциклопедиясында аталық ұғымына қысқаша ғана анықтама беріліпті. Онда аталық хан ордасында тақ мұрагерінің әскери тәрбие беретін және оқытатын жоғары мәртебелі адам. Өзі тәрбиелеген ханзада билікке жеткен соң оның кеңесші қызметін атқарған. Ерте ғасырда 7-8-ші, одан кейін 15-16 ғасырларда түрік, батыс түрік, қимақ, қыпшақ, оғыз, тоғыз, қырғыз, берке, хиуа, бұхар, қоқан, қазақ хандықтарында аталық лауазымды алған адамдар аз болмаған. Орта Азия халықтары үшін ең аты мәшһүр әлімхан аталық. Аталық сөзінен бұдан басқа да ұғымдары бар. Ханның ақылшы қариясы, қазақ ауылының батагөй ақсақалы, ізгі қасиеттерді білдіретін ұғым ретінде аталық борыш, аталық қамқорлық тағы басқа сөздер қазақ ұғымында кездесіп отырған. Қазаққа белгілі аталық болған танымал тұлға Барқұлы Нияз батыр. Нияз батыр түрлі деректерге қарағанда шамамен 1685 жылы туылып, 1785 жылы қайтыс болған. Кейбір деректерде 1782 жылы қайтыс болған делінеді. Барлық деректерде Нияз батыр 100-ден асып жасаған деп айтады. Бірақ жалпы батырлар туралы кейбір деректерге қарасаңыздар ұзақ жасаған деп айтылып жатады. Бұл да бір зерттеуді қажет етеді. Оның арғы Нияз батырдың арғы аталары Арғын, Алтай, Сайдалы, Арыстан, Барқы болып таралады. Нияз батыр 18-ші ғасырда қазақ тарихында маңызды оқиғаларға белсенді қызмет атқарған ірі мемлекет қайраткері. Ол Болат Сәмеке, Әбілмәмбет, Әбілфейіз хандар тәрбиелеген осы хандарға кеңесші болған саяси әлеуметтік мәселелер шешуде басшылық рөл атқарған. 25 жылдай ғұмырын Ташкент пен Түркістан өңірлерінің әміршісі болып осы жерлерде қазақ хандық құрамда ұстап тұрғанда Нияз батыр қазір мына Түркістан Яссауи кесенесінде осы Нияз батырдың мүрдесі жатыр. Қазақ өзінің зиялыларын осындай ақсүйектерін өз үшін құрбандыққа барған ірі батырдарды Яссауи кесенесіне жерлеуге рұқсат еткен. Сондықтан біз әсіресе осы тұстарға мән беруіміз керек. Қазақ қоғамындағы, қазақ елінде Нияз батырдың рөлі үлкен дәрежеде екенін осыған қарауымызға болады. Егер біз әрине мысал үшін батырлар туралы айтсақ, өзіміз қазақтың ата тегіне сөзсіз көңіл бөлеміз. Біз өйткені біз жеті атадан қыз алыспайтын өте бір таза текті халықпыз. Ата тегі кім дегенді білу біздің парызымыз. Сондықтан біз қазір Нияз батырдың ата тегіне үңілгеніміз ол өте бір өзіміздің қанымыздағы бар, өзіміздің дәстүріміздегі бар, өзіміздің тарихымыздағы бар дүние деп ойлаймын. Нияздың арғы атасы Қуандықтың екінші әйелінен Алтай қарт туған. Ал Алтайдан Алсай, Сайдалы, Момын, Рубай, Әпке, Байдалы, Кенжеғара тарайды. Сайдалдан Арысына мен Сүгірәлі, Арыстаннан Барқы, Мамадайыр, Мамашық, Тоғзақ тарайды. Барқының батырлары Мөңке, Нияз және Құлғара, Барқының аттары аталған үш ұлы да қазаққа еңбек сіңген қол бастаған батырлар. Ел билеген қайраткер болғаны белгілі. Нияздың әкесі Барқы да елге танымал және аталық болған.
Барқы батыр әстәуке ханның заманда өмір сүріп, өз заманда қазақтың хандары мен билерімен қарым қатынаста болған, жеті жарғы заңдарын жазуға қатынасқан. Әстәуке хан қазақ хандығын билеген кезеңде Ташкент, Бұқара, Самарқан, Ферғана аймақтары қазақтың иелігінде болған. Барқы батыр мен оның ұлдары Нияз, Мөңке, Итқара, Құлғара батырлар, Мөңкенің балалары Итқара Ақтайлар, Недар Қарайқан өз Нияз танушыларға қарай зерттей жатар. Қазақ хандарының тапсырмасымен осы өңірлерде әмірлік жүргізеді. Көптеген деректерде біз мысалы тарихқа қарасақ, кез келген батырды алыңызшы. Мысалы батыр баянды алыңыз, оның қасында өзінің руынан 10 шақты батыр жүрген. Шапырашты Наурызбайды алсаңыз, оның қасында үйткені өзінің тәрбиесін көрген, сол батырдың тәрбиесін көрген, сол руының өзінің жаңағы туын жықпай, оны қазақтың бірлігі үшін күрестірген батырлар. Міне психология, ортақ мүдде үшін, қазақ үшін, қазақ жері үшін күрескен біздің батырларымыз үнемі ауыз бірлікті жоғары қойып отырған. Көптеген деректерде Нияз батыр жаңа айтып кеттік, Ташкент аймағында 25 жылдай билік құрғандығы айтылады. Сондықтан болар Барқы батыр ұлдарының арасында Нияз батырдың есімі халық жадында тарихи деректерде сақталған. Мысалы Нұрпейіс Байғанинің Нарқыз поэмасында Нияз батыр туралы үлкен деректер айтылады. Онда былай дейді: орта жүздің Ниязы азамат жиып алыпты, көңілді жігіт бар болса Мәмбет ханды шабам деп түгел хабар салыпты. Ер көңілді жігіттер Нияз тілін алыпты, көңілдерін түйлепті, Ниязда ердің наз еді өзінде жарлы болса да деп ары қарай Нияздың образын ашады. Нияздың кім екендігін Нарқыз бен екеуінің арасындағы қарым қатынас, олардың ел үшін орта жүз бен кіші жүздің арасындағы жаңағы байланысты орнатқандығы, достық байланысты, ауызбіршілікті орнатқан туралы көптеген деректер береді. Аталықтарға және олардың ұлдарына қазақ хандары түрлі тапсырмалар беріп отырған. Олар көбіне елшілік қызметін атқарған. Ал жаңа біздің алдындағы үлкен ғалымымыз, белгілі Қазақстанға, шетелге танымал Ерден Қажыбек мырза айтып кетті ғой, жаңағы көп тарихи деректерге байланысты Нияз батырдың Үрімші жерінде болғандығы туралы. Міне осы деректердің тарихи деректер, ал ауызша қаншама халықтан елден елге тараған деректерді өз жерінде, туған жерінде көптеп айтылады. Арыстан, Барқы, Нияз сияқты арғын тайпасының Алтай руынан шыққан аталықтар әулеті де кең байтақ қазақ жерінің әр түкпірінде хан билігін жүргізген. Қазақ хандығының алтын ғасыры атанған Әстәуке хан заманында бір мемлекетте 300-ден қоса қырғыз, қарақалпақ халықтары біріккен. Міне осы кезеңде Нияздың әкесі Барқы аталық Әстәуке ханнан кейін хандықтағы екінші тұлғаға айналады. Барқа аталықтың елде 4 ұлы ғана, Мөңке мен би Нияз аталық Құлғара Итқара немересі, қалған ұлдары хан кеңесі тапсырмасымен Қытайға, Ресейге, қаптау елдерінде Иранға елшілік қызметтерімен аталады. Енді мысалы сол ұрпақтарының ішінде жан жаққа енді ханның қасында жүрген аталықтың рөлі мықты болған, өзінің ұлдарын әрбір жерге, әрбір территорияға таратып жіберіп, сол жерде тіпті төлеңгіттерге сіңіп кеткен, сол рудың өкілі ретінде сіңіп кеткен қаншама ұрпақтары бар. Бұны енді қазір зерттеушілер өзі айтатын шығар. Мысалы үшін мына Қытай жерге барғанымызда осы Барқының ұрпағы ретінде сіңісіп кеткен, Жәнтеке руына сіңісіп кеткен Барқының ұрпағымыз деп жүрген адамдарды да біз кездестірдік Қытай жеріне барғанда. Міне осындай қазақтың өзінің бір біріне сіңісіп, сол үлкен ұлы жорықта алмасып, бірімен бір ауыз бірлігі үшін руды бірінші басшылыққа қоймай, жаңа қазақтың бірлігі үшін күрескендігінің айғағын біз көреміз. Билік иесі хан болса, одан кейін аталық, одан соң орда хан билігінің аппараты болған. Ордаға сардарлар, елшілер, кеңсе, дін басы, қожалар, жасауылдар, күзет қызметі, қала шаруашылығын басқаратын әкімдер келген. Ал жалпы мемлекеттік мәселелер жеті жарғы кеңесінде талқыланған. Оған қазақтың 300-ден атына сөйлейтін орда билері, қарақалпақ, қырғыз, қатаған, жайма сияқты қоңыс елдер өкілдері, ұлы сұлтандары мен кіші хандар, шариғат заңының білдірлері, хазіреттер мен қарилар кірген.
Биліктің шеші сатысы қазы баталатын жалп қалқтық кейін болған. Қазға орта білері батырлары, жауынгер жасақтар өкілдері, сардарлар, үрі-ру башылары түрген. Қаршығы жылына бір рет шақырлып, онда елдің даулары мен өзірі қатынастары мәселері шешілген. Не осындай әз дәуке қан заманында қалыптасқан мемлекеттік билік жүйесі қазақ хандығында ішкі алауыздыққа жол бермей, мемлекеттің біртұтастығын нығайтып отырған. Ал қазақ хандығының негізгі бәсекелесі Жоңғария 1745 жылы ұлы қонтайшы қалдан серен қайтыс болғаннан кейін терең дағдарысқа ұшырады. Оның негізгі себебі билік үшін өзара қырқысу болды. Бас аяғы 10 жылда Жоңғарияда 5 ұлы қонтайшы ауысты. Жоңғариядағы азамат соғысы және Қытайдың іріту әрекеті қазақ хандығының көз алдында көршілес елдің халқын босқынға айналдырды. Жоңғарияның соңғы қонтайшысы Әмірсана 1756 жылы Абылай ханнан көмек сұрады. 1757 жылы Жоңғарияны басып алған Қытай әскерін қазақ батырлары тоқтатты. Қазақ пен Қытайды бөліп тұрған Жоңғария келмеске кетті. Қазақ хандығы енді шығыста тікелей Қытаймен шектесетін болды. Бұл жағдай қазақ хандығының геосаяси ахуалын күрделендіріп жіберді. Қазақ хандары аталықтары мен билері қазақ халқын сақтау, жерін басқыншылыққа бермеу жолында шын мәніндегі ерлік пен парапар мемлекет істерін атқарды. Қазақ хандығының күшеюіне еңбек сіңген мемлекет қайраткерлердің арасында аталық Нияз батыр Барқұлы жүрді. Ол Сәмеке ханның тікелей тапсырмасымен сырдың сол жағалауы, Қарқаралы даласы, Торғай, Есіл, Елек өзендері бойына елді басқарып, арғын найман тайпаларының басшылық жасайды. Кейіннен 25 жыл өмірін, 30 жылға жуық өмірін осы оңтүстік өңірлерінде ел билеу ісіне арнаған жаңа айтып кеттік. Сол жылдардағы тарихи кезеңді зерттеуші Рефеевенің пікірі де Нияз батыр туралы осы айтылғандарды растап отырады. Шамамен 1724-25 жылдарды бастап Нияз батыр бірер жыл Түркістанды билейді. Сәмеке хан өлгеннен кейін Нияз батыр өзінің тәрбиесінде болған Әбілмәмбет сұлтанды хандыққа лайықты санайды. Бұл туралы тарихшы Моисеев былай дейді: «После кончины Сәмеке в Түркістане некоторое время правил батыр Нияз, активно поддержавший притязание султана Нурмамбета на ханский трон в Среднем Жузе», дейді. Бұл кезеңде жоңғардың күшейіп, орта жүз мен қазақ хандығының оңтүстігіндегі Түркістан, Ташкент қалаларына алым салық төлейтін тұрған кезеңі болатын. Осындай қысылтаяң уақытта Нияз батыр орта жүзде хан сайлауының өту үшін мал жанын аямай зор ұйымдастырушылық жұмыс атқарады. Шамамен 18 ғасырдың 30 жылдарында Әбілмәмбет орта жүзде хан сайланады. Бұл іске Нияз батыр өзінің ықпалы жүретін арғынның басшылары мен оңтүстік Қазақстанның ру тайпа басшыларын жұмылдырып отырған. Нияз батыр өзінің аталық қызметін абыроймен атқарып, қазақ хандарының тағдырына үлкен әсерін тигізеді. Көптеген деректерде Нияз батыр 1747 жылы Абылай хан қалдан серен тұтқынына түскенде оны жоңғарлардан құтқарып алуға шешуші рөл атқарған делінеді. Бұл елшілікте Нияз батыр және оның қосынан ерген батыр інілері Құлқара мен Мөңке, сонымен бірге інілерінің балалары Итқара, Ақтайлақ, Қыдырәлі сияқты сол кезде таныла бастаған батырлар болған. Енді қазір мына регламент деп белгілері батыр ұйымдастырушы сіздің профессорларыңыз, сондықтан шектелуге тура келеді әрине. Енді негізгі біздің берерініміз осы біздің тарих қойнауында жатқан батырларымызды осылай дәріптеп, зерттеп, мемлекет үшін ірі тұлға болғандығын айтып, жаңа осының маңыздылығына тоқталып, біздің жаңағы өзіміздің міндетіміз деп есептейміз. Енді қалған біраз сөйлейтін дүниелерім бар еді, регламент сыйлау керек осы шаңырақты. Сондықтан сіздерге рахмет айтамын, қалғанын қалғандарын жалғастырамын.